Қайырлы күн, ардақты көрермен. Елдің тыныштығын, жұрттың амандығын тілеген ағайын, армысыздар. Оңтүстік телеарнасының тікелей эфирінде «Ақ босаға келіндер сайысы». Әрине, келіні жақсының кереге салтын деген біздің қазақ. Біздің бағдарламаның мақсаты да сол, қазақ келінің ерекшелігін байқап қана қоймай, кешегісі және бүгінгі бет-бейнесін сіздердің назарларыңызға ұсыну. Әрбір шаңырақтың ұйтқысы болған, отбасының берекесі болған, қазақ келінің болмысы қандай, салтымызды қаншалықты сақтап, отбасында қаншалықты дәріптеп жүрміз. Бұл біздің бағдарламаның негізгі мақсаты да болмақ. Ендеше алдағы 40 минутта өздеріңізбен тікелей эфирде бірге боламыз. Бүгінгі бағдарлама өте ерекше болмақ, өйткені бүгін біз екінші жартылай мәреге өткен үздік келіндерімізбен бүгінгі бағдарламамызды өткізетін боламыз. Яғни айлық қорытынды болады. Бұл қорытындыда үздік деп танылған үш бірдей келініміз бақ сынасатын болады. Және де ақтық мәреге соның біреуі жолдама алатын болады. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. 53-94-72 біздің тікелей эфирдегі байланыс телефонымыз. Қымбатты көрермен, біздің келіндерімізге баға қою, пікірлеріңізді жолдау әрине сіздердің де еншілеріңізде екендігін естеріңізге саламыз. Ендеше оңтүстік арнасы қосулы болсын. Келі эфирде «Ақ босаға келіндер сайысы». Әдеттегідей біз өздеріңізбен бағдарламамызда төрелік жасайтын әділ қазы аналарымызбен жақынырақ таныстырып өтейін. Біздің ортамызда бүгін зейнеткер ана Арзугүл Құсманбетова келіп отыр. Хош келіпсіз. Сонымен қатар әзіл сықақ және сатира театрының актрисасы Орынкүл Қалыбекова ханым. Және де оңтүстік телеарнасының редакторы, тележүргізуші Аида Ташева ортамызда. Хош келіпсіздер. Бүгін әрине біздің келіндерімізге өздеріңіздің бағаларыңызды беріп, ой-пікірлеріңізді жолдайды деген сенімдеміз. Сондықтан да көзі қырағы көрерменнің алдында біз бүгін үш келініміздің біреуін ақтық мәреге жолдама беретін боламыз. Ендеше біз әдеттегідей көп созбай келіндерімізді ортаға шақырған жөн санап отырмыз. Жалпы ақтық мәреге 4 бірдей келініміз жолдама алған болатын. Белгілі бір себептермен келініміздің біреуі бүгінгі эфирге келе алмады. Сондықтан да үш бірдей келініміздің ішінен үздігін таңдайтын боламыз. Қасиетті Рамазан ай мүбарак болсын дейміз. Әрине осындай керемет күнде өздеріңізбен тікелей эфирде жүздесіп отырғанымызға дән ризамыз. Сонымен біздің ортамызда бүгін сонау Жетісай қаласы Асығата кентінен арнайы келіп отырған Мадина Дәуренбек ортамызға шақырамыз. Келіндеріміздің сәлемін қабыл алыңыздар қымбатты көрермен. Көп жасаңыз, бақытты болыңыз. Ал енді Шымкент қаласынан келген өнерлі келіндеріміздің бірі Гүлбану Тұрғынбекованы шақырамыз. Гүлбану, қош келіпсіз. Бақытты болыңыз. Ордабасы ауданы Тоқсансай ауылынан келген Мықтыбаева Жансая Еркін қызы бүгін біздің бағдарламамызға арнай келіп отыр. Жансая, қош келіпсіз. Көп жасаңыз. Рахмет. Ай, бәрекел. Керемет. Өзіңіздің бақшаңызды қызғалдақ күлдері өсетін болды ғой. Қандай әдемі. Исі қандай керемет. Біздің қызыл кітапқа еніп жатқан ерекше гүлдеріміздің бірі бұл қызғалдақ күлі. Ерекше баптауды да қажет ететін болар, ә, Жансая? Иә. Бақшаңызда өседі екен, қалай баптап жүрсіз? Немесе күтім керек пе? Сондықтан да ерекше баптауды талап етесіз. Керемет, жалпы гүл сыйлау адамға бір жақсы бір көңіл күй сыйлайды ғой, керемет көңіл күймен бағдарламамыз басталып отыр. Хош келіпсіздер дейміз. Біз енді көрімдеріміздің есіне сала кетейік. Біздің ақтық, яғни жартылай ақтық кезеңіміз екі түрлі сайыстан тұрады. Біз арнайы тапсырма берген болатынбыз. Біздің келіндеріміз қол еңбегімен өздерінің қол өнерін арнайы жасап келуі керек, және де қазір оның ерекшелігі жайында айтып, түсіндіріп, көрерменге ұсынатын болады. Бұл алғашқы кезеңіміз, ал екінші кезеңде де берілген арнайы тапсырмамыз бар. Ендеше біз алғашқы кезеңді бастасақ деп отырмыз. Әдеттегідей Мадина, өзіңізден бастайық. Мадина шебер келін деген ерекше атауды иеленген, әлеуметтік желіде шебер келін деп танылған.
біздің шынында да шебер келініміз бүгін қандай ерекшеліктерменен көзге түседі екен? Байқап көрейік. Ең алдымен орамалдан бастайын. Мен өзім қолымнан жасалған орамалым. Және мына басындағы да сол өзім қолымнан жасаған. Және мына жаққа келетін болсақ, бұйыртса, міне бізде қазір Рамазан айы басталды. Рамазан айы барлығыңызға мүбәрәк болсын, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын деп мен осы өзімнің қолымнан шыққан осыны кереметтей мешіттің бейнесін жасап әкелдім. Және де бұл сетені есемінде бөлмеге қоюға не болмаса, қонақ келетін бөлмелерге қоюға да өте әдемі, көрнекті, сыйлыққа апаруға да болады. Тоқ жағына келген кезде тоқ ешқандай да жаңағы қауіпсіз жалпыламайтын кезде оның бәрін қарастырылған. Жалпы бізде мына жақта кіретін есігі, мешіттің жаңа отыратын орындығы бау бақшалармен безендірілген. Сосын бізде мынау үлкен картинка, қазір 3D деп айтады ғой, шығып тұратын, қазір сәнге айналған. Осындай, және де бұда да свечанып тұрады, ешқандай тоқ жағынан ештеңе не қалмайды. Кез келген қабырғамызға іліп қойып, жаңағы болады, қонақ бөлмеде де шам ретінде жақсы да болады. Осы менің қолөнерім, наматаның өзінің атауы болады, бұл российский, яғни изолон деп аталады. Ерімейді, мынау жанып тұрса да ерімейді, ештеңе де етпейді. Дәл осылай қалай тұр, бұл даже былай мыжсаңыз да мыжылмайды, қалай өзінің қалпына келіп тұрады. Жалпы барлық қалаға болса жері береміз, мыжылмайды, ештеңе қылмайды, осылай тұра береді. Керемет. Жалпы сол менің осы өнерім, қол өнерім. Енді қазір енді бір ауыз сөзге сыйғызып отырсыз, дегенмен бұл үлкен еңбекті, уақытты қажет еткен болар, иә? Қанша уақыт жұмсадыңыз осы дүниелерді жасау үшін? Негізі менде енді ата-енемен тұрам, бала шағам бар деген сияқты. Мынаны мен бір әрекетте бір 4 сағатта жасап бітірдім осы күні кеше. Ал енді маған әжептәуір уақыт кетеді енді, бұл қазір былай біреулеп-біреулеп отырып жасау керек. Бір екі күнде ма бітірдім бұны, арасында тамақ істеп келесің, үйге келім кетім бар деген сияқты. Қара шаңырақта тұрасыз. Ата-енемен тұрамын, үш балам бар, алланың берген. Сол жалпы қолөнерім осы менің. Керемет, қошемет көрсетіп қояйық. Біз арнайы шектеу қойдық, бір немесе екі ғана бұйым алып келесіздер деп. Ал егер де біз кең пейілдік танытып көбірек әкеңіз десе, бұл келіндеріміз білеміз өте көп өнерлер, қол өнерлерінің көпшілігін біздің хабар арқылы ұсынып жатыр. Сондықтан да арнайы тапсырма бойынша алып келген екен. Керемет, тамаша, қандай ерекше өнер. Біздің әділ қазыларымыз қазір өзінің уақытын бағалайтын болады. Орныңызға жайғассаңыз болады. Керемет. Қошемет көрсетіп қояйық Мадинаға. Ал енді Банудың өнеріне кезек берейік. Шымкент қаласының келіні алғашқы бағдарламада өзінің 5 метрлік тортыменен көзге түсіп, ісмерлік, шеберлік жағынан ерекше танылған келініміздің бірі болатын. Менің қолым өзінің өнерім жақсы көріп істейтін ісім, ол тәтті жасау. Кішкентай балапандарымыздың туған күні болсын, мерейтой болсын, той торты әсіресе жастардың тойы болған кезде осындай ерекше торттармен қуантқым келеді. Жалпы мына тортым туралы айтатын болсам, бұл жерге қанша келі керек, сонша келі жасауға болады. Және де мына жақта әсемделіп тұрған, алтын түске боялып тұрған затының өзін жеуге болады. Барлығы жейтін заттан жасалынған. Иә, біраз уақыт кетеді, үлкен жұмыс. Оны қалыпта ұстап, сақтап тұрудың өзіне де бір қырағылық керек сияқты, иә? Иә, әрине. Тоқтылық керек сияқты. Иә, әрине. Мен осы сәтті пайдаланып, өзімнің енемді мама деп айтамыз. Сол кісіге үлкен алғысымды айтып, өзінің құрметін білдіргім келіп отыр. Себебі 4 баламен үйде отырып бұндай дүниені жасау үшін сол кісінің еңбегі бірінші очередь. Қолдау керек. Өйткені, иә, кішкентай баламен бұндай жұмыс жасау өте қиындау болады. Менде сол 4-теуі де әлі өте кішкентай. Сол, ал енді бұны сақтауы, мына әрлеу жұмыстарын жалпы осының бәрін құрастыру үшін 2 апта уақытын кетеді. 2 апта осы арнай бағдарлама үшін ұйқысыз осын дайындап шығардым. Сақтау қиын емес, тек қана той бір күн бұрын қалған кезінде керек килограмм салмақ тортымызды пісіріп аламыз да, қалғанын жайлап мынаның барлығын алдын ала өнерлерін, сәндік жұмыстарын алдын ала жасап қоюға болады. Бұл әшейін үйде ауада әшейін былай тұра береді. И барлығы табиғи өнінен жасалған, себебі қазір білесіздер, қоспалармен жасайтын болса ол ағзада сіңбейді, қорытылмайды. Ал табиғи өнімнен жасалған ол пайдалы, әрі дәмді, тәтті, барлық тәттін жақсы көрмейтін адам жоқ шығар деп ойлаймын өзім. Керемет, иә. Қояр сауалдарыңыз болса,
қоюларыңызға болады. Керемет тамаша. Бұл еді өзі бір ерекше бір күтімді қажет етіп отырмыз, жаңа ұқыптылықты, шыдамдылықты қажет етіп отырмыз. Алдыңғы бағдарламада да дәл осындай тортты алып келген, бірақ ол сәл өзгешелеу еді. Бұл торттың ерекшелігі неде? Бұл торттың ерекшелігі бұл ертегі торты деп айтылады, замық деп айтады. Қазіргі ең ерекше, ең бір өте қиын торттардың ішіндегі ең қиыны қолөнерді талап етеді, уақытты талап етеді. Керемет. Мына адамдардың өзін әдемі орнымен, жаңағы бейнесімен қойып жасаған екенсіз. Енді біздің қазақ тойшыл қауым ғой. Мұндай үлкен торттарға тек үлкен тойларда ғана тапсырыстар болатын шығар, иә? Немесе отбасылық қуаныштарда да осындай тапсырыс жасайтындар бар ма? Әрине, бұндай үлкен торттар тек қана үлкен той жиындарда, ал негізі былай кішігірім балдардың жаңағы туған күн болсын, юбилей болсын, ол кезде уже басқаша торттарды барлығын жасай аламыз. Жалпы осындай тәтті пісірумен айналысып жүргеніңізге қанша уақыт болды? 6 жыл болды. 6 жыл болды. Бәрекелді. Ұстазыңыз бар ма, немесе өзіңіз өз алдыңызға жеке дара үйрендіңіз бе? Жоқ, бұндай үлкен торттарды ұстазсыз, әрине, барлық жұмыста ұстаздың еңбегі өте зор. Көбінше осы Ресейден келіп жатқан, бізде себебі Қазақстанда жоқтың қасы, Ресейден келіп тұрады, сол кісілерге барып үйренемін. Арнайы сабақтар бар. Арнайы сабақтарын үйренемін, иә. Бәрекелді. Керемет, қолыңыз дерт көрмесін. Қазір ауыз тигізсем. Ауыз біздің, иә, әділ қазыларымызға ауыз тигізсеңіз болады. Енді қасиетті Рамазан айы болғандықтан біздің апаларымыздың аузы ораза берік. Дегенмен енді айда өзіңіз дәмін татып қазір бағасын беретін боласыз. Иә. Бір бөлігін апара қойыңыз. 53-94-72 байланыс телефонымыз, хабарласыңыздар, келіндерімізге қолдау көрсетсеңіздер болады, баға берсеңіздер болады, тіпті сауал қоям десеңіздер де хабарласуларыңызға болады. 53-94-72 біздің байланыс телефонымыз. Ал енді біздің кезек жансаяға келген сияқты. Өзінің бақшасынан қызғалдақ гүлін теріп келген, 90-сай ауылынан арнайы келген жансая ортамызға шақырамыз. Жансаяның қандай өнері бар екен? Мынау мен өзім қолдан жасаған қолөнерім. Тұсаукесердің несі? Ақ жол деген, тай-тай деген дорожкасы. Құдай қаласа осы кілемше, кілемше. Құдай қаласа баламыз бірге толады. Осы жақында сол баламызға арнап жасадым. Тұсаукесер өткізіп бір жасында. Оюды өзіңіз оясыз, иә? Иә, оюды өзім оюдан жабыстырып. Бәрекелді, керемет. Сосын мынандай той бастар корзина. Мұны да өзім өз қолыммен жасадым. Мынау ала жібі қоңыр ошасымен жаңағы баланың аяғын байлап, емна пышағы. Бәрін дайын болады. Біздің апаларымыз көріп, жалпы тігістеріне, қалай жасалғанына, ұқыптылығына назар салып, қазір өздерінің бағасын беретін болады. Керемет. Иә, көбіне біз осындай ақ жол деп ақ матан төсеп жатамыз, ол қазір қа болса жиырылып жататын. Мынау енді сіздіңкі кілемге де ұқсастау екен, иә? Қозғалмайды, бір орында тұрады. Керемет, енді өзіңіздің тамаша идеяңызбен жасалған дүние екен көрініп тұр. Иә, бізге хабарласқан көрермен бар екен, көрерменімізге кезекті берейік. Қайырлы күн. Сіз тікелей эфирдесіз. Байланыс үзіліп кеткен сияқты. Бізге хабарласатын болсаңыздар, міндетті түрде теледидардан алысырақ тұрыңыздар, және біздің дауысымызды телефон арқылы еститін боласыздар. Хабарласуларыңызға болады. Хабарымыз одан әрі жалғасын тауып жатыр. Енді алғашқы кезеңді қорытындылайтын сәт келген сияқты, біздің келіндеріміздің қолөнеріне жалпы куә болдыңыздар. Біз арнайы тапсырма бергенбіз, 1-2 ғана бұйым алып келесіздер деп. Өздеріңізге береміз сөз тізгінін. Қорытындылай кетсеңіз. Арзугүл апа. Бүгінгі мына үш келіннің үшеуі де керемет, жақсы өнерлері бар екен. Қазақтың кәдімгі бұрыннан келе жатқан өзіміздің салт дәстүріміз, оюлар неше түрлі өнерлерін жақсылап көрсетіп жатыр. Рахмет айтамын, тамаша. Ұрпақтан ұрпаққа жалғасып кететін өнер ғой бұл. Осыны ұмытпай елге көрсете білген, қолдарынан бал тамып тұрған мынау келіндерге мен рахмет айтам. Бану келінім де керемет,
тәтті нені істеп, мынандай үлкен торты елге көрсетіп, оны істеп, дәм татқысы батыр. Көп рахмет айтам. Мәдина келінің өнерінен қолынан өнер тамтыр екен, бал тамтыр екен, өте тамаша. Мен өзім осындай тіккенді, мынандай нелерді өте жақсы көретінем, қатты ұнап отырмаған. Керемет, рахмет айналайын. Мына келіндіке де өте тамаша, жансая келіндіке. Тай-тай, бұл да біздің атабамыздың кел жатқан тұсаукесерге арналған әдемі ойылар мен нәшекелерменен өрнектелген керемет жақсы өнерің бар екен жаным. Мынау да қандай әдемі істеп атқан той бастарды да осыған салып. Біздің өнер қазақтың өнерлері ғой. Қазақтың өнерлері өшпесін, жалғасын таба берсін, ұрпақтан ұрпаққа жалғаса берсін. Міне осылар тұрғанда, осындай келіндер тұрғанда жалғасады деп ойлаймын. Әрине, дұрыс айтасыз. Ендеше біз кезекті тағы да көрерменге берсек, бізге хабарласқан көрерменіміз байланысқа түсе алмай жатқан болуы керек. Я Шалғай ауылдан хабарласып жатқан сыңайлы, я қайта хабарласа жатар. Ендеше біз бағалап жіберсек, алдыменен Мадинаның қолөнеріне берер бағаларыңыз. Мадинаға қандай баға бересіздер? 5, 5, 5. Барлығы бірдей 5. Керемет. Ал енді Бануға қояр бағаларыңыз. Бануға да мен Бануға да барлығы бірдей 5. Керемет. Ал Жансаяға қоярмын бағаларыңыз. Жансаяға барлығы не бірдей 5. Керемет, иә. Біздің келіндеріміз бірінен бірі асып тұр, өнерлері барлығы бірдей шебер. Қолөнерлерін байқадық. Керемет. Енді 5-тен артық баға жоқ деп ойлаймыз. Керемет. Иә, оның бәрі үлкен еңбек. Бізге көрерменіміз қайта хабарласып отыр екен. Сөйлей беріңіз, біз сіз тыңдап отырмыз. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап отырмыз. Айта беріңіз. Саламатсыз ба? Қайдан хабарласып тұрсыз? Саламатсыздар ма? Мен осы Шымкент қаласынан хабарласып тұрмын. Мен осы мен Жансаяға қолдау көрсетейін дегенмін. Жансая келінмен бірге біз алдыңғы сайыста бірге түскенбіз. Өте талантты, ондай ашық мінезді, жақсы келін. Екеуміз бірге қатысып, мен оған қолдау көрсетіп, жағы енді алдыңғыдан бергі дайындығы бар оның. Сондай жақсы дайындығынан ол осы екінші турға өткен болатын. Соны қазір тікелей эфирде көріп отырып, мен оған сен мықтысың, осындай қолөнерлеріңді әлі де алдыда дамыта бер. Балашағыңның қызығын көріп, енеңнің, ата-енеңнің жақсы келін деген атағын алып, жолдасымен бақытты өмір сүре бер. Бәрекелді. Саған әлде бұдан кейін де жақсы сайыстарға қатысып жүлдері болуын тілеймін. Бәрекелді. Көп рахмет хабарласқаныңызға. Жаңылмасам, бұл Сұлушаш келін болды ғой. Алдыңғы бағдарламада Сұлушаш пен Жансая сынға түскен болатын. Сол кезде таныстықтарыңыз артып, мінекей сізге тілеулестігін білдіріп жатыр. Көп рахмет хабарласқаныңызға, Сұлушаш. Сұлушаш келінімізде Қазақтың нағыз шебер келіндерінің бірі. Ендеше біз бірінші сайысымызды қорытындылап алдық. Келесі екінші кезеңге өтетін боламыз. Біз екінші кезеңде енді әйел үйдің жылуы дейді ғой. Шаңыраққа өзінің әдемі күлкісімен, дәмді асымен жылу сыйлап жатады. Біздің негізгі тапсырмамыз былай болатын. Яғни небәрі 4 түрлі көкөністен салат дайындау қажет. Майонезсіз. Ол 4 көкөністің қандай екен, енді біз келіндеріміздің өздеріне тапсырған болатынбыз. Қайсысының дәмі мен ерекшеленеді, пайдалы жағы мен ерекшеленеді. Оған қазір өздеріңіз куә боласыздар. Және де жақсы бір өнегелеріңіз айтасыздар деген ойдамыз. Ендеше іске сәт дейміз. Біздің көрерменнің көз алдында қазір келіндеріміз арнайы өздері салаттарын дайындайтын болады. Бізге хабарласып жатқан көрермендеріміз өте көп екен. Сондықтан да бірінен соң бірі хабарласып, эфирге түсе алмай жатқан жай бар. Аха, тағы бір көрерменімізге кезекті береміз. Саламатсыз ба? Нұрсұлтан қаласына хабарласып тұр едім. Ұстазым Дәуренбек Майдынаға қолдау көрсету ретінде. Кеше ғана біз орамал орамалмен қажекейден мастер-класс өткізіп еді. Сол кезде айтып жатқан Ақбосаға қатысамын деп. Бәрекелді. Қолдау көрсетейін деп едім. Сіздің қолыңыздан барлығы келеді, сіз лайықтысыз барлығына. Негізі шындап келгенде шебер келін ғой, барлық нәрсеге үлгереді. Үйінің жағдайына да үлгеріп жатады. Көріп жатамыз Инстаграмда. Малына да үлгеріп жатады. Ата-енесіне де қарап, бала-шағасына қарап, бізге де сабақ өтіп, соған риза боламыз. Кіп кішкентай келін
оңтүстіктен шыққан келін осындай болады екен ғой деп тәнті болып отырамыз біз осы жақта. Қолдау көрсетейін дегенім ғой. Көп рахмет хабарласқаныңызға, қолдауыңызға көп рахмет. Нұрсұлтан қаласынан арнайы хабарласып, біздің Мадинаның оқырманы болып шықты. Мадина, енді сіз әлеуметтік желіде күнде белсендісіз, е? Ол жақта да үлгересіз барлығын жаңағы күнделікті пайдалы кеңестеріңізді, тіпті мастер-класстар өткізеді екенсіз, е? Сізден үлгі алып жүрген жандардың бірі екен бізге хабарласып отырған. Бәрекел дейміз. Енді бәріне үлгеріп жатамыз дейді. Үйде сиыр сауатында болдыңыз ғой. Өзіңіз қарайсыз, е? Су береміз, е. Үйде бізде үлкен цех бар, сол балаларға әбет жасаймыз, күнде екі мезгіл тамақ бастаймыз. Ата енем бар. Енді негізі үлгеруге болады. Енді бұның барлығы дұрыс сөзбен айтқан кезде енемнің арқасы ғой. Енем қолдау көрсетеді. Кеше сайысқа да мен ештеңе жасама, сайысыңа дайындал деп мені отырғызып қойды. Сол өзі жүгіріп. Керемет. Енемнің арқасы деп ойлаймын бар. Қазір мен осы кісі, по-моему, шатаспасам, менің мастер-классыма қатысып жатыр. Мынау біздің мешіттің мастер-классына өтіп жатырмын қазір қыздарға. Сол жақтан хабарласып отқан болар. Рахмет үлкен, қолдауыңызға үлкен рахмет. Бәрекелді, керемет. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, кезекті береміз. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңыз болса, қоя беріңіз. Сәлеметсіз бе? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Қазақ елін бүгінгі оразамен құттықтаймын. Рахмет. Менің бану келінге алғысымды білдірейін деген едім. Жақында қайнымның тойына торт заказ берген болатынмын. Өте керемет ауызда еретін келген қонақтар тәнті болып, риза болып алғысын білдіріп жатыр. Өте еңбекқор келін. Еңбегі еліне берсін, бала шағасын, рахатын көрсін деп алғысымды білдіргім келеді. Бәрекелді, көп рахмет. Қолдау көрсетіп, жақсы бір тілегіңізді жолдап жатыр екеніз. Көп рахмет, қайдан хабарласып тұрсыз? Аха, байланысымыз үзілді. Дегенмен рахмет, бану келінімізді де қолдап жатқан көрермендеріміз өте көп. Сіздің тортыңыздың дәмін татып, алғысын білдіріп жатқан көрермендеріміздің бірі екен. Керемет, енді біз байқап отырмыз, келіндеріміз бірінен соң бірі жаңағы қол өте ептеген байқап тұрмыз. Турау әдістеріне де назар сала отырыңыздар, сауалдарыңыз болса қойсаңыздар болады біздің келіндерімізге. Есесіне біздің көрермендерімізден тағы да қоңыраулар келіп түсіп жатыр, қабылдайық. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз, саламатсыз ба? Мен деген Атырау облысынан. Аха. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Атыраулықтарға жалынды сәлем жолдаймыз. Сауалыңыз болса, тыңдап отырмыз. Мен Атырау облысынан соғып отырдым. Сіздердің бүгінгі ораза мерекелеріңізден құттықтаймын. Мен Мадина деген келінді қолдағым келіп отыр. Ер адам болсам да қыздарға қолөнерден сабақ беретін едім. Осы Мадинаның мастер-классынан сабақ алып, көп заттарды үйреніп жүрмін. Өте шебер, өте ісмергелін, сәтті бар тілеймін. Бәрекелді. Мастер-класс қатысып, қандай қолөнер үйрендіңіз? Қолөнер болғанда мына изолоннан жасалған гүлдерін үйреніп жатырмын. Қазір жасап, өзіңізде кәсібіңізді жалғастырып жатқан сияқтысыз ғой. Иә, осы кімнің кәсіптерін, Мадинаның кәсібін оқушы қызбалдарға үйретті, сол өзім ер адам болған мен осыны үйреніп, өзім де үйреніп, балдарға да үйретіп жатырмын. Бәрекелді. Қандай керемет. Сәт сапар тілеймін. Рахмет. Сізге де сәттілік тілейміз. Хабарласқаныңызға көп рахмет. Мінекей біздің ер азаматтарымызда сіздің шәкірттеріңіз екен, Мадина. Сол кісіге негізі 700 сақты адам қатысты Қазақстанның. 700? Иә. Біздің Қазақстан жалпы. Қазақстан бойынша. Ол кісілер, олардың арасында жалпы ер кісілер де бар. Өйткені ол кісілер көбісі мектепте мұғалім, жаңа балаларға үйретеміз деп қатысты көбісі. Өте оңай, сыйлыққа тартқанға да өте керемет деп. Ер кісілер бар, қызымен, қызын қатысып жатқандай бар. 6-шы класс оқитын қыздар қатысып жатыр сабағыма. Жас ерекшелік деуіне жалпы шектеу жоқ. Иә. Талаптанған жандардың барлығына. Айталам, бір 80% қазір сабақты үйреніп, осы қазір жұмыс жасап, кәдімгіде ризашылығын айтып жатады, әр сабаққа қатысқан сайын. Рахмет деп, кішкене болса да бала шағыма, жолдасыма көмек болды деп алғыстарын білдіріп жатады. Керемет. Халықтың алғысын алып жүрген мінекей нағыз шебер келін екен. Рахмет. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Сарыағаш ауданынан хабарласып тұр екен. Аха. Бізге
өте көп көрмеміз хабарласып жатыр, түсе алмай жатыр. Енді сіздердің салаттарыңызды байқап отырмын. Біріңіз жаңағы, былайша айтқан кезде, дәнді дақылдардан, енді біріңіз күнделікті дастарханымыздан табылатын ірімшіктерден де түрлі салаттар жасап жатыр екен сіздер. Енді салаттарыңыздың да атауын ойластыра отырыңыздар, қазір атауын да сұраймыз сіздерден. Аха, бізге хабарласқан көрімемізге кезекті береміз. Тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Ораза айы башамызға мұбарак болсын. Әумин. Шымкент қаласынан хабарласып тұрдым. Шымкент қаласының келіні Гүлбануды. Гүлбанудың номерін, алда келатқан ағамын тойы бар еді. Соған тапсырыс берейші деп едім. Соны қалай білсек болады. Жақсы хабарласқаныңызға көп рахмет. Біздің көрермендеріміздің ішінен де тапсырыс беретіндеріміз табылып жатыр, Гүлбану. Өтіп, сол жақтан көрсеңіздер болады, ол жақта бұдан да керемет әдем торттар бар, сол жақтан номер де бар, жерде де жазылып тұр, егер қарасаңыздар. Осыған хабарласа берсеңіздер болады. Торттыда осылай жаңағы ақпаратпен әрлеп қойып сіз байқап отырмыз. Бұл да бір енді келіндердің ұтымды тұстары болып тұр. Жақсы, қолдау көрсетіп жатқан біздің көрермендеріміз өте көп болып жатыр. Істеріңіз ілкімді болсын дейміз. Байқап отырған боларсыздар, келіндеріміздің жалпы жылдамдығы, ептілігі, туралы әдістеріне де назар салып отырмыз баршамыз. Бұдан өзгеде керемет қолөнер жасайтын сіздердің өнерлеріңіз бар екенін білеміз. Енді, Мадина, сіз парақшаңызда жаңағы мастер-класстар өткіземін деп қалдыңыз. Осы уақытқа шейін қанша мастер-класс өткізіңіз және қанша түрлі? Бұл жерде мен бір шамамен 10 шақты сабағым бар. Енді жалпы 10 шақтың ішінде әрқайсында 5 сабақтан бар. Яғни мына гүлдің өзінде 5-е бар. Мына картинкамен тағы бір гүл бар, ол басқа бөлек сабақ. Сосын перде бар, құрақ бар. Кеделер тем қазір санға айналған. Құрақтар бар, сосын неше түрлі құрақ. Сосын бесік жапқысы негізі бәрін жасай беремін. Алдыңғы бағдарлама айтып өткен болатынмын. Жаңағы пельмен жасаймын қолдан деп, и лағман сосын, тимеш, лағман, лағманды да қолдан сосы. Жалпылама айтқан кезде жан жақтымыз енді, Аллаға шүкір. Бәрекелді, шаршамаңыз. Менің дайын болды. Аха, сіздікі дайын болды ғой. Дайын болса, біздің әділқазыларға ұсынсаңыз болады. Біз оған дейін тағы бір көрімемізді қабылдайықшы. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Сауалыңыз қоя беріңіз, біз сіз тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Мен Ақтау қаласынан едім, мына ораза айларың құтты болсын. Алло. Рахмет, рахмет, айта беріңіз. Мен мына Мадина келінді неғылай қолдайын дегенің, осы Мадина келінің мен шәкіртімін. Көп мына гүлдерді, нелерді үйреттен еді. Сабағына қатысқан едім осы Мадинаға. Мадинаға мен рахметімді айтып отырмын. Сәттілік Мадинаға. Бәрекелді. Онлайн түрде үйрендіңіз ғой, онлайн сабақ алдыңыз. Үйрендім, Мадина. Қиын болған жоқ па? Қиын болған жоқ па? Қазір жасап жатсыз ба өз алдыңызға сол дүниелерді? Біздің көрмейміз, телефон тұтқасын қойып қойған сияқты. Керемет, мінеке Мадинаның шәкірттері біздің арнаны тамашалап, өзінің алғыстарын жаудырып жатыр. Халықтың алғысына лайым бөлем жүре беріңіздер демек біз. Байқап отырмын, Мадинаның да жасаған салаты дайын болған сияқты. Ұсынсаңыз болады. Бізге берілген уақытта өзінің мәресіне жетіп келеді. 10 минут уақытымыз қалды. Ендеше біз осы үш келіннің ішінен біреуін таңдап, ақтық мәреге жолдама беретін боламыз. Енді оңай болмайтын сияқты, мен де байқап отырмын. Кішкене мағлұмат бере кетем, Вилкасына. Жансаяның да салаты дайын болған екен. Жалпы, бұндай салаттар қашанда көкөністер, жеміс жидектердің пайдасы өте зор дейміз. Денсаулыққа, жалпы иммундық жүйені көтеру үшін күнделікті жасап, әсіресе көктемгі мезгілде осындай салаттарды пайдаланатын болсақ,
денсаулыққа шында да көп деген дәрумендер беретіні сөзсіз. Енді өздеріңіздің салаттарыңыз жайында қысқа нұсқа айтып өтсеңіздер. Қандай салат жасадыңыз, Бану? Мен салатының аты мазурка деп аталады. Қазіргі ішінде цветной капуста дейміз ғой. Сол, помидор, түрлі түсті болгарский, жүгерісі бар, фасоли бар. Және де соленый огурцы, негізі свежий огурцы қосуға да болады, бірақ соленый огурцы өзінің ерекше дамын береді. Және де капустаның қайнату өзінің бір құпиясы бар. Жай ғана суға қайната салмаймыз, кішкене уксус, бір чайная ложкадай уксуспен қайнатсақ, ол капустаның езіліп кетпейді, и дамы де ерекше әдемі болады. Өзімнің әдістерім бар дейсіз ғой сонда, иә? Ал Мадина, сіз қандай салат жасадыңыз? Менікі дәрумені салат деп айталам. Өйткені бәрлігі жемшектен жасалған, бізде алманың өзінде қандай құрамында С витамині бар, темір, аяқ ауыр кенчектерде қазір таңда алма жей деп айтады, неге көруге барсақ. Сосын анар араласқан ішіне, жаңа гемоглобин деп жатамыз, жүзім гемоглобин деп жатамыз. Жалпылама айтыңыз, дәрумендер салаты бұл қазіргі бізде Қазақстан бойынша індет қой. Індет болғандықтан көбінесе осындай жемшектер жеп тұру керек деп ойлаймын. Кішкене иммунитетті жеңеді сол кезде, иммунитет көтеріледі деген сияқты. Жалпы сол. Керемет. Ал жансаяның салаты? Менің де салатым осы нағыз көктемге арналған пайдалы дәрумендерге бай. Кәдімгі қияр, қызанақ және үйдегі брынза дейді ғой. Брынза ірімшіктен жасалған. Арасына қоспалары бар, қосылатын майонезсіз сіңімді салат ең бастысы. Керемет. Енді Аида дәмін татып көрді, қазір енді өз бағасын беріп, айтып өтетін болар деп ойлаймыз. Аида. Енді біздің сұлу келіндеріміздің қолдарынан келмейтіндігі жоқ, оны мінекей алдымызға дәлелдеп көрсетіп жатыр расында. Бірақ дегенмен де салаттарыңызды кеңінен бір айтып өтсеңіздер, қандай атау бердіңіздер? Мадина, өзіңізден бастайық, иә? Менің салатым дәруменді салат деп аталады. Өйткені барлығы дәруменге бай. Қазіргі таңда бізде Қазақстан бойынша індет жүріп жатқанын білеміз. Сол иммунитетті жеңу үшін жаңағы біздің гемоглобин қазір көктем келе жатыр, әлсіреміз, басымыз айналады деген сияқты. Ішіне жаңағы жүзім гемоглобин көтереді деп айтамыз. Сосын анар, алмада С витамині бар, міндетті түрде. Алма жейміз ғой қазір көбінесе, жаңағындай аяқ ауыр кенчектерге өте жақсы алма, балаларға да. Жалпы денсаулыққа жақсы пайдасы бар деп ойлаймын. Енді қазір көктем болғандықтан мен осындай жемшектерін жасағанды жөн көрдім. Дәрумендер салаты. Дәрумендер салаты екен. Ал келесі келім бізде Мадина. Бану. Бану атауын айтсаңыз. Салатым аты мазурка деп аталады. Жаңағыда айтып өтті. Жаңағы қонақ келген кезде әсіресе дастарханға қойғанға өте әдемі. Жаңа айтып өткендей менікі де өте дәруменге бай. Капустаның өзінің қайнату әдісі бар. Жаңағыдай келіндерге алтын сырға көбісі білмейді, езіліп кетіп жатады. Соған кішкене уксус құйып жіберсе, қайнататқан кезде ол неғып кетпейді, езіліп кетпейді. Дәрумендерге бай салады. Қонаққа әсіресе. Жансая. Менікі де осы көктемге нағыз пайдалы дәрумендерге бай салат. Кәдімгі үйдегі бар заттармен жасай салуға болады. Мысалы, қызанақ, қияр және зәйтін и үйдегі сол брынза, ірімшік. Дәрумендерге бай үйдегі табылатын заттармен жасалатын салат. Бәрекелді. Ең оңай әрі дайындалатын салат. Енді мен үшеуінің де дәмін көріп шықтым. Расында өздері айтқандай дәруменге бай салаттар екені көрініп тұр. Міне салат жапырағы барлығы дерлік ағзаға керемет көмектесетіндігі сөзсіз. Бірақ дегенмен де біз әділ қазы мүшесі болғаннан кейін үшеуіміз ақылдаса отырып, мен міне мұнда отқан апам мен әпкеме дәмдерін айтып шықтым. Дегенмен осы ақтық кезең болғаннан кейін бір ақылдасып шешек деген ой бар бізде. Келісесіздер ғой. Орын күл ханым, сонымен не шештіңіздер? Мен енді шешкеннен бұрын айтайын деп тұрғаным, осы бағдарламаның бірінші кезеңінде бір екі рет келіп қатыстым. Келіндердің бәрінің жасағандарын көріп тұрдым, қай келіннің қалай жасағанын өзімде дәм ауыз тиіп жүрдім. Соның ішінде неше рет келсем, сонша келгеннің ішінде мен Мадинаның еңбектерін өте қатты бағаладым. Өйткені әр бағдарламада әкелген дүниесі әртүрлі, сонан кейін оның бәрі тура біздің өзімізге мына замандағы Қытайдың өріп жүрген қаптаған зиянды нәрселеріне қарағанда
мыналарды мына жаңа жарып бердік дейміз ба, соның өзі де қолдан жасалған, кәдімгі картоннан жасалған, ешкімге ешқандай зияны жоқ нәрселер. Аға гүліп неғып жатқаны да. Иә, Рамазан айына арнап мешіттің мүсінін жасаған екен е бүгін. Иә, мешіттің мүсінін жасапты. Бұның өзі де тапқырлық, мысалы, ораза айында тапқырлық деп ойлаймын. Солай ғып істеген, мен айтып отырмын ғой, әр бағдарламада келіп қатысқанда көріп тұрдым, ешқайсысы бір-біріне ұқсамайтын заттар істеп жатқанның бәрі. Келіндердің ешқайсысын бөлуге болмайды, мынандай салатты бар ғой. Мен білмеймін, қалай жасап жатыр, қалай ойлап тауып жатыр деп қалып отырмын да өзім. Қалай дәмді ғып шығарып жатыр бұның бәрін деп. Әр қайсының өзінің қолының гүлі бар екенін көрініп тұр. Қайсы орын алмасын алсын дегенмен осы біздің қазақ ұлтымыздың түп тамырын жоймай қолдан келетін нәрсенің бар екенін, сол тазалықты ұстай отырып ұрпағымызды ары қарай тәрбиелей алатынымызды бұл келіннің қайсысы болса да көрсетіп тұр. Дәлелдеп тұр, иә. Мен соған қуандым. Барлық нәрсе қолдарынан келеді. Алла бұйыртса қазақтың ұрпағын өсіреді, өндіреді, дені сау баяғы алпамыстар, қамбар батырлар шығаратын гендер деп ойлаймын мен. Бәрекелді, керемет. Сонымен енді түйінді сөзіңіз болсын. Ақтық мәреге үш келініміздің қайсысына жолдама береміз? Бұл келіндердің үшеуі де керемет. Енді қолдарынан өнерлер келіп тұр. Барлық жағынан да қазақтың нағыз келін екендері көрініп тұр. Инабатты, мәдениетті, көріктері қандай керемет. Үстінде киімдері барлығы нағыз қазақтың киімдері. Мына істеген салаттары, мына торт бәрі де керемет, жақсы. Үшеуінің де бағалары өте тамаша. Енді менің айтарым сәл ерекшелеу, Мәдина келін деп ойлаймын. Екі әділ қаза мүшелерінің екеуі де Мәдинаны қолдады. Ал сонымен Айда, сіз не дейсіз? Өте қызық расында да. Бұл сайыс болғаннан кейін жеңіс пен жеңіс қатар жүретіндігі белгілі расында. Бірақ енді осы екінші сайысқа мен баға беретін болсам, шыны керек маған жансаяның салаты өте ұнады. Өйткені бұны тек қана мен ғана емес, барлығы дәл осы салатты жақсы көреді деген ойдамын, шыны керек. Сол себепті мен жансаяны айталым. Яғни жансая екеуіңіз Мәдинаны айтып тұрсыздар, иә? Сонымен енді нақты шешімді өздеріңіздің ауыздарыңыздан естейік. Біз келініміздің қайсысын Ақтық мәреге жолдамаға береміз? Жансая, айта қойыңыз. Ең бірінші, ата-анама, үйдегі ата-енеме рахметімді айтамын. Және өзім, егер былай неғып тұрсақ, тең-бетең болып тұрсақ, өз жолымды Мәдинаға беремін. Менен қайда не ғой? Негізі көрініп тұр ғой. Рахмет жаным. Мені ақылды қазақтың нағыз келіндері ұрпақ бірін-бірі сыйлаған, бірін-бірінің еңбегін бағалай алған бұдан келіндерден. Мен өзімді тәнті болдым, мына жасаған дүниелеріне өзімді тәнті болдым. Мысалы, мен де жюри болып не қылатын болсам, бірінші орынды беретін едім. Иә, мен Мәдинаның шеберлігін бәрін көріп жүрмін, әр қатысқан сайын көріп жүрмін ғой. Иә, Инстаграм парақшасында әлеуметтік желіден қараймыз, байқаймыз. Бәрекелді, олай болса, әрбіріңізді біз жеңімпаз деп танимыз. Осындай қазақтың сіздерде келіні барына біз қуанамыз, мақтанамыз және біздің арнаның атынан, оңтүстік телеарнасының атынан үшеуіңізге де алғыс хат ұсынғым келіп тұр. Және де Мәдинаға жолдама береміз. Мәдинаны ақтық сында, яғни үлкен сахнада 7-8 келінмен бірге сайысатын үлкен сында көретін боламыз. Мәдина, ісіңіз ілгерілей берсін. Сіздерге тек сәттілік тілейміз. Қазақтың келіндері деген атқа әбден лайықсыздар. Қымбатты, иә, халықтың алдына шығып осылай өнер көрсетудің өзі үлкен бір ерекшелік деп білеміз. Қымбатты көрермен, біз дәл осы тұста хабарымыз аяқтаймыз. Бұйырса, келесі бағдарламада жұма күні өздеріңізбен тікелей эфирде қайта жүздесетін боламыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ақбоз ағамыз кірлемесін, әр шаңырақта қазақ келіндері жасай берсін дейміз. Көп рахмет.